Армысыздар, КТК арнасында кезекті сұхбат шығарылымы алда өтетін мәжіліс сайлауы туралы бүгін саясаттанушы Сәкен Мәжімбековпен сұхбаттасамыз. Сәкен Аралбайұлы, бұл мәжіліс сайлауының ерекшелігі неде болмақ? Бұл үлкен мәселе, мен айтар едім. Бұрын пропорционалдық сайлау жүйесі бойынша қарапайым халыққа түсінікті болу үшін айтайын, партиялық тізім бойынша сайланады. Мынау демократияны тереңдету мақсатында адамдар тізімге белгілі ғана тұлғалар таңдау арқылы өтеді, қарапайым адамның депутат болу мүмкіндігі жоқ. Сондықтан бұл қызық емес процесс деп қарау сондай тенденция алды. Сондықтан біз мораторийді қайтарамыз деді. Қазір аумақтық, яғни аудандардағы болатын мәслихат сайлауы 100% бұл мораторийлік, яғни адамға дауыс беру арқылы әр партия өзінің кандидаттарын ұсынады, қарапайым халық олардың арасынан белсендісін таңдап алады. Аймақтарда 50-50 позиция сақталып отыр. Яғни облыстық, республикалық, қала деңгейлерінде 50% партиялық тізіммен, 50% мажоторлық тізімменен түсетіндігі. Бұл жердегі несі? Бұл халықтың өзі де алдындағы сайлауларда тәл бәсеңдігін танытып жатса, бұл жолы өздері түсініп отыр. Осы қарапайым адамдарға дауыс беру арқылы саяси белсенділік көтеріп отыр. Бұл сайлаудағы өзгешеліктер осы ғой деймін мен. Үш қала, республикалық деңгейдегі Астана, Алматы, Шымкент қаласы 4 бюллетенмен кіреді сайлауға. Ал жаңағы райондарда, аудандарда болатын аумақтық жерлерде оларда 5 бюллетен. Өйткені оларда облыстық бар, аудандық бар. Үш қалада өздеріңіз білесіздер, тек қалалық мәслихаттан. Ал халықтың сайлаудағы саяси белсенділігін қалай бағалар едіңіз? Енді қазіргі сайлауда мажоритарлық сайлау, сондықтан ойлаймын халықтың белсенділігі қайтадан күрт артады. Өйткені біз тіркелу процесінің өзінде, мынау үміткерлердің тіркелу процесінің өзінде бұны байқап отырмыз. Өте үлкен жаңағы көптеген халықтар қайтадан осы саяси мәселеге араласып жатыр. Бұл өз кезегінде өзінің туған туысын тартады, таныстарын тартады, өз қазақтың қарғы тамырлы қазақ қызы құда жекжатын басқасын тартады, мен үшін дауыс беріңдер деген. Бұл қайтадан белсенділікті белгілі дәрежеде бұның алдындағы болған сайлауға қарағанда кем дегенде менің пікірімше 30% жоғары болса керек деген ойдамын. Сондықтан менің пікірімше бұл сайлауда халықтың белсенділігі сәл де болса көтеріледі деп күтіп отыр. Жақсы, жауабыңызға көп рахмет. Айта кетейік, бүгін бізбен сұхбаттасқан саясаттанушы Сәкен Мәжімбеков. Сау болыңыздар.